террористік ұйымдардың интернеттегі ақпараттық насихат материалдарының техникалық, көркемдік және психологиялық сапасы арта түсті. Әсіресе, әлеуметтік желілерді пайдалану, халықаралық террористік ұйымдардың өз аудиториясын айтарлықтай кеңейтуіне, жүргізілетін үгіт-насихатты жүйелі жолға қоюына үлкен мүмкіндік беріп отыр. Биыл Дін істері комитеті интернеттегі мазмұны аса қауіпті, 80 мың материалды жойып, тағы 300-ін бұғаттаған. Қазір әлеуметтік желі адамдық бір коммуникацияның ажырамас бөлігіне айналды. Сондықтан біз бірінші кезекте қазірдің екі бір маңызды факторын назар аударуымыз керек. Оның біріншісі медиа сауаттылық, екіншісі медиа этикет. Яғни медиа әдеп. Медиа сауаттылық арқылы біз ақ пен қараны, фейк пен фактіні ажырата аламыз. Медиа әдеппен біз өзіміз әлеуметтік желіде жаңағы діни алауыздықты қоздыру, болмаса біреудің діни сенімін мойындамау, болмаса оны қорлау, осындай әдеттерге, осындай әрекеттерге біз бармаймыз. Бірінші кезекте сол деструктивті ағымдардың жетегіне ермеу керек, ол үшін медиа сауаттылық. Екінші кезекте дін туралы әлеуметтік желіде талқы тақырыптарға сол жерге абайлап пікір білдіру керек. Егер де сіздің дін талдау сауаттылығыңыз болмаса және сіз медиа этиканы білмесеңіз, онда сіздің сол бір белгілі бір жауапкершілікке тартылуыңыз мүмкін.